Жеті күн тілшілері және мен Нұрсұлтан Құрман аптаны қорытындылаймыз. Ассалаума ғалейкум. Оңтүстік Қазақстан облысында оң өзгеріс көп. Әсіресе аймақтың ауыл шаруашылығы саласының аяқ алысы жақсы. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өңірге сапары жайында Мұхтар Ыбырайым хабарлайды. Жамбыл облысында да өндірістің өрісі кеңейді. Ауыл шаруашылығы шағын және орта бизнестің даму қарқыны басым. Медицинаның озық тәжірибелері кең қолданыста. Президенттің әулиеата жеріне сапар жайында Бауыржан Бақытбекұлы баяндайды. Қазақстан президенттігіне кандидаттар үгіт-насихат жұмыстарын бастады. Орталық сайлау комиссиясы үш үміткерді тіркеді. Олардың әрқайсына сайлау алды үгіт жұмыстарын жүргізу үшін 7 миллион теңгеден астам қаржы бөлін. Бағдатбек Тұрғанқызының материалы. Ел азаматтары сайлауға қатысты ақпаратқа қаншалықты қанық? Өз сайлау учаскеңді қалай табуға болады? Жеті күн тілшісі Мақпал Мадиярова еріктілермен бірге түсіндірме жұмыстарына қатысты. Оңтүстік Қазақстан облысының көкөніс пен жеміс-жидектің нағыз фабрикасына айналуына барлық мүмкіндігі бар. Бөлінген қаражат зая кеткен жоқ, нәтиже ауыз толтырып айтарлықтай. Жалпы соңғы 5 жылдың ішінде аймақта ауыл шаруашылығы өнімдерін шығару көлемі 2,5 есеге өскен. Тауарлардың бір бөлігі экспортқа жіберіле бастады. Бұл іс жалғаса бермек. Оңтүстік Қазақстан облысына сапары кезінде президент Нұрсұлтан Назарбаев өңірдің дамуына мемлекет зор көңіл бөліп отырғанын айтты. Аймақтың аумағы арқылы ірі темір жол магистраль өтеді. Батыс Еуропа, батыс Қытай халықаралық көлік дәлізі салынды. Әуежай жөнделіп жатыр. Бұл атқарылып жатқан жұмыстың бір парасы ғана. Ел халқының 17% тұратын аймақтың аяқ алысы жайында Мұхтар Ыбырайым әңгімелейді. Анаржан Нәлібаева бағбан болып жұмыс істеп жүргеніне 3,5 жылдан асты. Қиярды баптап күтуші. Бұл істің қыр-сырын жетік меңгерген маман. Әр көкөністі мәпелеп өсіреді десе де болады. Жібін тасаған екен бұл егілмей үшін, құламау үшін оны біз ораймыз. Ораймыз да, одан кейін бұл өсе бастағаннан кейін өзі алдын гүлдейді, сосын агурцы береді, қиярды береді. Қиярды бергеннен кейін бір айдан кейін біз қиярды тере бастаймыз. Қыз мезгілі 15 тоннаға дейін аламыз. Ал жазға қарай уже біз 30-40 тоннаға дейін аламыз. Себебі бұл қыс кезінде бізде күн аз болады. Ауа райына қараймыз. Елбасы кешенді түгел аралап көрді. Жалпы аумағы 11 гектарды құрайтын елдегі еңірі жылыжай бір шатырдың астында орналасқан. Заманауи бірегей шаруашылық. Голландтық технологиямен қиярдың екі сорты өсіріледі. Жылына 8,5 мың тонна көкөніс өндіріледі мұнда. Бұл еліміздегі ең үлкен жылыжай. 100% экологиялық таза өнім өндіріледі. Қазір мұнда бағбандар тәулігіне 24 сағат бойы қияр жинап жатыр. Мәселен, мына қиярды 2-3 күннен кейін үзіп алуға болады. Кешеннің құрылысына өткен жылы Қазагро қаржы арқылы 2 миллиард 200 миллион теңге бөлінді. Тамшылап суару автоматтандырылған жүйемен сырты екі қабатты пластик полипропиленмен қапталған. Ең заманауи технологиялар. Астанаға, Алматыға былай несін алсаңыз 70% өнім осы Қазақстанда тарқайды, 30% өнім Россияға жібереміз, Омск, Новосибирск, Сибирь деген направлениеге. Шаруашылықтың экспорттық әлеуеті жоғары. Бастысы бәсекелестікке дайын. Президент тапсырмасы бойынша өндіріс көлемін ұлғайтып, Еуразиялық экономикалық одақтың нарығына шығу керек. Кедендік одақтың жағдайы, Еуразиялық одақтың жағдайы шегара ашылып, Ресей қазір ана жақтан келмей жатқан кезде, мына жақтан біз бәрін беруіміз керек па? Өзімізді түгел қамтамасыз етуіміз керек. Қазақстанға әлі асқар. Түгел қамтамасыз еткеніміз жоқ па? Қазақстан көкөніспен. Кімнен кем біз? Солардың технологиясын аламыз керек. Израильден үйрену керек, Голландиядан үйрену керек. Басқа жерлердегі жаңа Алмадан, Италиядан үйренуіміз керек. Солармен бірдей болуымыз керек. Мүмкіншілік бар ба? Бар. Мемлекет қаражат беріп жатыр. Оңтүстік Қазақстан облысының ауыл шаруашылығы алдыңғы қатарда тұр. Бау-бақша, егін мал шаруашылығы өз алдына. Өңдеуге аса мән беріледі бұл аймақта. Жылыжайлар көлемі 910 гектарды құрайды. Бұл республикалық көрсеткіштердің 87%. Бастысы мемлекет құйған қаржының қайтарым ең жоғары өңір. Былтыр ауыл шаруашылығына облыс бойынша 23 миллиард теңге субсидия бөлінді. Еуразиялық экономикалық одақтың нарығын игеру. Қазірдің өзінде бақша өнімімізді Ресей мен Германияға экспорттап жатырмыз. Аса құрметті елбасы, мына сіздің қолдауыңыздың арқасында Қазақстанды ірі мынау ауыл шаруашылық тауарын экспорттайтын Израиль, Голландия сияқты мемлекетке айналдырамыз.
Ауыл шаруашылығымен қоса оңтүстік Қазақстан облысы уран өндірісі бойынша да әлемде көш бастап тұр. Индустрияландыру картасы шеңберінде жалпы құны 1,2 триллион теңгені құрайтын 223 жоба жүзеге асырылуда. Елдің әлеуметтік дамуы да қарқынды. Әсіресе мәдениет пен тарихты жаңғырту дұрыс жолда келеді. Бұған Шымкентте бой көтерген қазына этномәдени кешені дәлел. Аумағы 75 гектар жерді алып жатқан кешенді асыл қазыналардың бәрі топтастырылған. Тарихи өлкетану мұражайы, Қазақ 550 жылдығын ұлықтайтын монумент, Бәйдібек би ескерткіші мен Наурыз алаңы. Елбасының қатысуымен берілі мақсатым мәңгілік ел салтанатты шарасы осында өтті. Тәуелсіздік жылдары еліміз айтулы жетістіктерге жетті. Президент соларды саралап, оңтүстік Қазақстан өңірінің елеулі үлесін атап өтті. Бүгінде Шуақты Шымкент шаһары еліміздің үшінші мегаполисіне, миллиондық мекенге айналуға жақын. Бұл да елдің бірлігі мен татулығының арқасы. Жылда келіп Шымкентке, оңтүстік Қазақстанға сіздермен жүздесіп, елдің өркендеп өскенін жарқын жүзін көріп өтемін. Қуанамын. Өте ұлы жетістіктерге қол жеткіздік. Соның барлығы елдің бірлігінің, ауыз бірлігінің, халықтың татулығының арқасы деп білу керек. Биыл ассамблеяның 20 жылдығын атап өткізіп отырмыз. Ол міне көп ұлтты болып қалған, тарихи солай болып қалыптасқан халқымыздың басын біріктіріп, жұмыс істегеніміздің арқасы. Көп ұлтты аймақтың тұрғындары тату тәтті. Халық саны жағынан еліміздегі ең үлкен өңір. 3 миллион халық бар мұнда. Демек, тұғырлы мақсаттарды орындауға бұл елдің қосар үлесі де көп болмақ. Біздің ең тұғырлы мақсатымыз мәңгілік ел болу. Шығатын белесіміз 30 ең өркендеп өскен елдің арасына кіру. Бұл мақсатқа жету біздің де келер ұрпақтың да мақсаты. Бірақ ол оңай емес. Басқа жұртта қарап қалмайды, оларда артта қалғысы келмейді. Соларменен бәсекелескен үлкен бәсекелестің заманы. Бұл бәсекелесте еңбекке машықтанған, жұмысты білетін, жаңалыққа бейім халық қана озады. Біз озуымыз керек. Озу үшін жұмыс істеп жатырмыз. Ол үшін барлық жағдайымыз бар. Жұмыс істеуге талпыну керек. Барлығымыз еңбек халқы болу керек. Салтанатты шара концерттік бағдарламаға ұласты. Мерейлі мақсатым мәңгілік елде бұрандаған сахна шеберлері театрландырылған қойылым қойып әнде шырқады. Байтақ елім Қазақстан, көз тартады алыстан. Өткен жылды, биылғы жылды мәдениеттің алтын ғасыры деп атасақ болады. Себебі тек мәдениет саласының өзінде 9 осындай үлкен кешен салынды. Өте көп жаңалықтар болды. Бұл мәдениетке бөлініп отырған үлкен көңіл, үлкен қаржылық демеу. Сол үшін де оңтүстіктің халқы риза болуға тиіс. Өңірдің мәдени тыныс тіршілігі өз алдына. Шымкентте спорт саласы айтарлықтай дамып келеді. Оған президенттің өзі көз жеткізді. Елбасы ұлттық теннис орталығында болып, нысанның мүмкіндіктерімен танысты. Спортшылармен жүздесті. Это первое место. Это чемпионат Азии по гребле. По гребле? Это азиатские игры. По гребле еще? Да. У тебя по какому виду? Полевая стрельба. Оңтүстік Қазақстан облысы талай боксшы, балуандар шыққан өлке. Енді атақты теннисшілердің мекені болуға дайын. Әсіресе жастардың бұл спорт түріне ынтасы жоғары. Спорт кешені елбасының тікелей тапсырмасымен, теннис федерациясының қолдауымен салынды. Қазір мұнда 500 жас жеткіншек жаттығып жүр. Маған бұл спорт түрі өте қатты ұнайды. Атақты теннисистка болғым келеді, как Виктория Азаренко, Серена Уильямс сияқты. И және де ата-анамның мен үшін қуанғанын қалаймын. Елбасы бізге көптеген жоспарлар алғыға мақсаттыға жетуімізге тілегін білдірді. Біз өз атымыздан ол кісінің үмітін ақтауға бар күш-жігерімізді саламыз деп уәде бердік. Оңтүстік Қазақстан облысына сапары қорытындысы бойынша елбасы өңірдегі оң істердің көп екеніне тоқталды. Әсіресе ауыл шаруашылығындағы жұмыстар көңіл қуантарлық. Облыс бойынша мынау ауыл шаруашылық өнімдерінің әсіресе көкөністің өнімі 5 жылдың ішінде 2,5 есе өсіп, бүкін экспортқа шығаратын облысқа айналып отыр қазір. Көкөніс 2,3 миллион тонна шығару деген бұл Шымкент облысында, оңтүстік Қазақстанда болмаған. Осының барлығы елдің еңбегі. Оның ішінде мақта, мата өңдеу мәселелерін қолға алып жатырмыз жаңадан.
бизнес өркендеп өсіп жатыр. Оның оған қоймай мінекі спорт кешендері салынып жатыр жаңағыдан. Бұл көрініс бүкіл Қазақстандағы бар көрініс болып табылады. Нұрсұлтан Назарбай бил елімізде бірнеше айтулы дата атап өтілетінін айтты. Бастысы, бұл шаралар Қазақстан жұртшылығының бірлігі мен ынтымағын нығайтуға септігін тигізбек. Мұхтар Ыбырай, Майдос Меделбеков және Руслан Жакеев жетігін оңтүстік Қазақстан облысы президент телерадио кешенінің көмегімен. Жамбыл облысы да даму қарқынын бәсеңдетпек емес. Жаңа индустрияландыру аясында 116 миллиард теңге жұмсалып, 33 жоба іске қосылды. Тағы 23 кәсіпорын ашылмақ. Бұл нысандардың барлығында 11 мыңнан астам адам жұмыс істейтін болады. Жамбыл облысына сапары барысында президент Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына арналған форумға қатысты. Биыл мен Қазақстанды одан әрі дамытуға бағытталған 5 халықтық реформаны жүзеге асыру бастамасын көтердім. Осының бәрін біз азаматтарымыз бен еңбек адамдары үшін жасап келеміз деді елбасы. Бұдан бөлек мемлекет басшысы Тараз химия технологиялық колледжі мен ғылыми клиникалық кардиохирургия және трансплантология орталығында болды. Жетігін тілшісі Бауыржан Бақытбекұлы баяндайды. Жамбыл өңірінде оңға басқан шаруаның көкжиегі кең. Ауыл шаруашылығы ширап, шағын және орта кәсіп ілгері басып келеді. Әлбетте, әдеттегідей әлеуметтік саланы әлдетуге екпін ерекше. Облыстың кейбір емханалары Еуропаның озық клиникаларымен бәсекелес алады. Мәселен, президент аялдаған мына кардиохирургия және трансплантология орталығы. Мұнда жүрекпен байланысы бар барлық күрделі операциялар жасалады. Қондырғылары да су жаңа. Қазір түгел Қазақстандағы операцияны өзіміз жасайтын болдық. Барлық 16 облыс орталығында кардиоцентрлер бар. Мен жақсы білем. Әрбір қондырғыларын білем. Себебі ең үздік қондырғыларды алып жатырмыз. Германияның, оңтүстік Кореяның, Жапонияның хирургтары келіп бізге айтып жатыр. Біздегі оборудованияларда жоқ. Лаборатория ол қондырғылар бар, бірақ сонымен қондырғымен жұмыс істейтін мамандар болу керек. Дәл осы мамандарды даярлауға клиникада көп көңіл бөлінеді. Мекеменің іргесін қалаған академик Сейітхан Жошбаевтың өзі жас әріптестеріне саланың оңғыл шұңғылын ұғындырып, күрделі операциялар жасауды үйретіп жүр. Әзірге орталық мамандар игермеген екі бағыт қана бар. Ол ағза ауыстыру және жаңа туған нәрестелерге операция жасау. Біз әзір 8 килограммдан жоғарғы балаларды өте күрделі операцияларды жасаймыз. Ойлаймыз 6 килограмм жеңілдерек парокторы болса, даже 3 килограмм, 4 килограмм жеңілдер парокторға да операция жасаймыз. Бірақ оны жүректі тоқтатпай жасайтын операциялар, олар жеңілдерек операция деп қойылы. Дейінірек операцияларды жылдың аяғында бастаймыз ғой деп тұрмыз. Клиника елдің медициналық туризмін дамытуға салмақ түлес қосып отыр. Емнің ақылы болғанына қарамастан мұнда сырт елден келген науқастардың саны жыл санап артуда. Ал ел азаматтарына орталықта операциялар тегін жасалады. Мемлекеттік жекеменшік серіктестік тетік арқылы қаржы бюджеттен бөлінуде. Маған жасаған өте күрделі операция, парок, клапан ауыстыру деп, ол үшін әр адамның қалтасы көтере бермейді. Мемлекетке рахмет, квота бөліп, осылай жасатып наватқан. Өңірде өндірістің де өрісі кеңейіп келеді. Әсіресе химия өнеркәсібіндегі өсім едәуір. Аймақта Қазфосфат, Мыңаралтас, Талас Инвестмент сынды алыптар жұмыс жасауда. Химия кластарын құру мақсатында тағы 13 зауыт салынбақ. Сондықтан облыс алдында тұрған міндеттің бірі оларға сапалы мамандар даярлау. Қазіргі аяқ алыс тәп-тәуір. Бұған мемлекет басшысының өзі де көз жеткізді. Тараз химия технологиялық колледжінде Нұрсұлтан Назарбаевқа студенттердің теория мен практиканы қалай ұштастырып жүргені баяндалды. Дуальное обучение, я посмотрел в Германии. Вся Германия этим занимается. Промышленные предприятия, я вот смотрю, химики здесь стоят, они набирают из выпускников средних школ. Мы набираем 9-10 класс, наверное, правильно. Время он не теряет, уже к 18 годам начинает работать. А там так берут, обучают, государство субсидирует это дело. И дальше, получив специальность, они могут работать везде в Казахстане. Негізі 1981 жылы қаланған колледж бұл заманауи ғимаратқа былтыр ғана көшірілді. Қазір қарапайым дәнекерші мен электршіден бастап химияшыларға дейінгі сұраныс жоғары 7 түрлі мамандарды даярлайды. Колбаға алып, кішкене ғана дистиллированный су құямыз. Су құю арқылы, яғни осы суға мен тұзды қосам. Араластыру арқылы мен натрий хлорин аламын. Яғни осылай ерітінді 20 минут ішінде алуға болады.
Мәриям секілді колледждің өзге шәкірттерде дайын қадырлар. Себебі президент атаған дуал жүйемен оқиды. Теорияны терең меңгерет, оны оқудағы тәжірибемен ұштастырат, әрі білім алатын 2 жыл 10 ай бойы өндірістерде қатар жұмыс деп машықтанат. Содан болса керек, білім мекемесі түлектерінің 90% бірден жұмысқа орналасып кетеді. Өңірдегі 12 өндірістік кәсіпорындарменен келісім шартта жасасқанбыз. Сол дуалдық оқыту жүйесі бойынша студенттеріміз 3 күн осында білім алып, білімдерін сол өндірістер орындарында барып жетілдіріп отырады. Татулық, Жамбыл жұрты ту еткен құндылық бұл. Өңірдегі 90-ға жоқ ұлт пен ұлыстың уыздай үйіп отырғанда осыдан. Елімдес төңірегінде топтасу үшін аймақта бірлік пен келісім кең насихатталады. Президент сапары осындай шараның бірімен тұспа-тұс келді. Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына арналған жиын елінің тағдыры менің тағдырым деп аталады. Қазақстан Республикасының президенті, елбасы, Қазақстан халқы ассамблеясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев. Құрметті тараздықтар, құрметті ассамблея мүшелері, баршаңызды Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдық бейрегі мерейлі тойымен құттықтаймын. Біз тарихи көп этносты, көп ұлтты халық болдық қалдық. Оған ешкімнің кінәсі жоқ. Тарих солай бізді осы жолға алып келді. Сондықтан көп этносты, көп дінді халқымыздың бірлігін ұстайық деген амалменен ассамблеяны құрдық. Ассамблея шеңберінде барлық ұлт пен ұлыстың адамдары өздерінің орнын тауып, дінін сақтап, балаларын тәрбиелеуге, мәдениетін сақтауға мүмкіншілік алды. Менің ойымша осының арқасында тәуелсіздіктің 24 жылының ішінде біз елдің арасындағы тыныштық пен бірлікті сақтап қалдық. Тұрмыс тұрлаулы болу үшін бірлікті нығайтудан бөлек тынбай еңбек етпек керек, деді президент. Аймақта басымдық берілуі тиіс бағыттарды атады. Олар туризм және химия салалары мен өңдеу өнеркәсібі. Нұрлы жол бағдарламасы аясында облыста тұрғын үй және жол құрылысы да қарқын алады. Нұр Отан партиясының съезінде 5 институционалдық реформа жасау мәселесін көтердім. Бұл біздің еліміздің өркендеуінің келесі белесі болып саналады. Ол басты бағдар Қазақстанның 2050 жылға дейінгі даму даңғылы нұрлы жолды толықтыра түседі. Біз қолға алған 5 реформа халық үшін, ұрпақ үшін жасалатын маңызды қадам болып саналады. Халқымыздың сан мың жылдық ерлік тарихында мәңгілік елдің жасампаз тарихына ұластыру біздің өз қолымызда. Жамбыл облысы мәдени байлығымен де мақтан алады. 2000 жылдық тарих бар өңір көне мұраларға тұнып тұр. Қазақ хандығының 550 жылдығын өткізу мәртебесі осы аймаққа бұйырғаны да содан. Бұл артықшылықтарын тараздықтар түгел түсінеді. Я қазақ, яки орыс, не дүнген болсын. Мұнда ұлт пен ұлысқа бөліну деген мүлде жоқ. Менің ұлтым Азербайджан, бізде қазақ, түрік, күрд, шешен, орыс деген бөлінген жоқ біз ешқашан. Біз Қазақстан халқымыз. Соны біз мақтаныш тұтамыз. Мы живем в единой, доброй, счастливой семье. И я счастлива от того, что я живу именно в Казахстане. Біздің экономикамыз өркендеу үшін бәріміздің бірлігіміз керек. Немнеге дегенде бірлік бар жерде тірлік бар дейді. Бәріміз бір жағадан бас, бір жеңден қол шығарса, бұдан да жақсы өмір кешіреміз, жақсы жетістерге жетеміз деп ойлаймын. Бір үйдің баласындай, бірлігімізді сақтай, жылжимыз сонда тек алға. Иә, тек қана Жамбыл облысының ғана емес, еліміздің барлық өңіріндегі 140-тан астам ұлт пен ұлыс өкілі бір шаңырақтың астында бір үйдің баласындай өмір сүруде. Әрбірден соң Қазақстанның дамуын даңғыл етіп отырған басты фактор осы. Бауыржан Бақытбекұлы, Қанат Әбілдин, Дулат Еңтебеков, Хасен Омарқұлов, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен. 7 күн Жамбыл облысы. Осы аптада саяси науқанның ең маңызды кезеңі басталды. 26 наурыз күні Қазақстан президенттігінің үміткерлер сайлау алды үгіт-насихат жұмыстарын жүргізуге кірісті. Олардың есімдері белгілі: Нұрсұлтан Назарбаев, Тұрғын Сыздықов пен Әбілғазы Құсайынов алдағы саяси додада бақ сынайды. Ал сайлаушылардың қолын жинауға бекінген 4 адам тіркеудің соңғы мерзіміне дейін үлгере алмады.
тіпті тиісті құжаттары түгел тапсырмағандығы белгілі болды. Орталық сайлау комиссиясы мемлекет басшысы болуға талпынып, өтініш білдірген азаматтардың әрқайсысына қатысты толық ақпаратты таратты. Үгіт шараларының тәртібі мен заңдылықтарын да түсіндірді. Дауыс беру бюллетендерінің мәтінін бекітті. Еліміз бойынша сайлау учаскелерінің қатары нақтыланды. Сайлаушылар тізімінің қазірге дейінгі саны да белгілі болды. Әзірге қолда бар мәлімет бойынша 9 миллион адам дауыс беруге құқылы. Ал Қазақстандағы саяси науқанның өткізілу барысын қадағалауға ниет білдірген шетелдік байқаушылардың алғашқы тобы іске кірісті. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының байқаушылар миссиясы өз жұмысын бастады. Сайлау алды әзірлік жұмыстарының барысымен тілшіміз Бағдат Бектұрғанқызы танысты. Жалпы сайлауға қатысуға өтініш тапсырған 27 адамның 7-еуі лингвистикалық комиссиядан өткен болатын, оның 4-еуі тізімнен шығып қалды. Орталық сайлау комиссиясы Лимана Қойшеева, Қанат Тұрагелдиев, Жарылқап Қалыбай мен Хасен Қожахметті президенттікке кандидат ретінде тіркеуден бас тартты. Себептерін айтып кетейін, кандидат пен оның жұбайы табысы және мүлік туралы декларацияларды тапсырғаны туралы салық органдарының анықтамасын, кандидаттың сайлау жарнасын енгізгендігін куәландыратын құжатты тапсырмаған және азаматтардың кандидатты қолдап жинаған қолдарын тексеру нәтижелері туралы аумақтық сайлау комиссияларының хаттамалары жоқ. Бүгін міне үшінші күн сайлау алды үгіт жүргізу науқаны жалғасуда. Оған бөлінген қаржының жұмсалу реті мен тәртібі орталық сайлау комиссиясының қаулысымен бекітілген. Үш үміткердің әрқайсысына мемлекет қазынасынан 7 миллион 10 мың теңгеден қаржы бөлінді. С программой по телевидению. Телеарнадан 15 минуттық сөз сөйлеуіне кандидаттардың әрқайсысына 5 миллион 250 мың теңге қарастырылып отыр. Радио арқылы 10 минут ішінде өз бағдарламасы жайлы халықты құлағдар етуге 200 мың теңге бөлінбек. Баспа беттерінде екі мақала жариялау үшін 810 мың теңге бағытталмақ. Сонымен қатар кандидаттарға өз сайлаушыларымен кездесулер өткізуге қажет орындарды жалға алуға 200 мың теңге. Үгіттік баспа материалдарын шығаруға 250 мың теңге, ал көліктік шығыстарға 300 мың теңге қарастырылмақ. Қазір жергілікті әкімдіктегілер сайлаушылар тізімін нақтылап жатыр. Бұл жұмыстар сәуірдің 5-іне дейін толығымен атқарылуы тиіс. Әзірге қолда бар деректер бойынша елімізде 9 миллионнан астам адам дауыс беруге құқылы. Ал сайлау учаскелерінің әзірлігі жоспарға сәйкес дейді комиссия мүшелері. Учаскелердің саны 9740 бар. Соның ішінде 65 шетелдегі дипломатиялық және консулдық ұйымдардың жанындағы учаскелерде олар да бар. Үгіт жүргізу кезеңі бір айға созылады. 24 сәуір күні түнгі сағат 12-де аяқталады. Сайлау қарсаңдағы тәулікте және сайлау күнінде кез келген үгітке тыйым салынады. Заңға сәйкес бірқатар салалардағы қызметкерлердің насихат шараларына қатысуына рұқсат етілмейді. Олар әрине мемлекеттік органдар, олар тағы өз қызметін, лауазымды қызметте отырған азаматтар, әскери қызметшілер, қауіптік комитет органдарының қызметкерлері, сосын мынау біздің сот, прокуратура, сосын ішкі істер министрліктің қызметкерлері, біздің сайлау комиссияның мүшелері сол үгітті жұмыс жасауға болмайды. Биылғы сайлауда электораттың белсенділігі жоғары болады деген болжамды пікір бар. Орталық сайлау комиссиясы заманауи ақпараттық құралдардың үміткерлер үшін аса тиімді мүмкіндік екенін айтады. Интернет пен әлеуметтік желілердегі үгіт шараларының заңдылығы заңға сәйкес қатаң бақылауда болады. Бұқаралық ақпараттық құралдар туралы заңы бойынша интернет ресурстар және әлеуметтік желілер ақпарат құрал ретінде саналады. Сол себептен барлық ережелер тепе-тең қойылады. Прокуратура органдары бақылайды. Сонан кейін біздің орталық сайлау комиссиясы осы мекеме бақылайды. Сайлау барысын қадағалау демократия мен адам құқықтарын қорғаудағы негізгі талаптардың бірі. Қазақстан сайлаудың дұрыс өтуіне зор жауапкершілікпен қарайды. Бұл туралы сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов шетелдік байқаушылармен кездесуінде мәлім етті. Жалпы орталық сайлау комиссиясы 11 халықаралық ұйымға шақырту хаттарын жіберген. Қазірдің өзінде беделді ұйымдардың өкілдері сыртқы істер министрлігінде аккредитациядан өтіп өз жұмыстарын бастап кетті. Осы аптада Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы
демократиялық институттар және адам құқықтары жөніндегі бюросы Қазақстандағы президенттік сайлауды бақылауға кірісті. 12 сарапшы саяси науқанның ел ордада жүргізілуін қадағылайды. Ал наурыз айының 31-нен бастап 30 ұзақ мерзімдік байқаушы еліміздің барлық аймақтарында жұмыс жасайды. Бұл туралы байқаушылар миссиясының басшысы жеті күн төрешілеріне берген арнайы сұхбатында айтты. Біз сайлау процестеріне араласпаймыз. Тек қалай жүргізілгендігін, халықаралық талаптар мен осы мемлекеттің тиісті заңдарына сәйкестігін қадағалайтын боламыз. Ашықтық, теңдік пен әділдіктің сақталуын қамту бағыттарын ұстанамыз. Саяси партиялар мен үкіметтің қоғамдағы рөлін бағдарлаймыз. Қадағалау жұмыстарының қорытынды есебі сайлау өткеннен кейін 8 апта ішінде жария етіледі. Олар үгіт-насихат жұмыстары, сайлау комиссиялары мен басқа да мемлекеттік құрылымдар қызметінің барысын бақылайды. Мемлекеттік органдар, саяси партиялар және бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерімен сондай-ақ президенттікке кандидаттармен кездесулер өткізеді. Сайлау күні қарсаңында Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің бірқатарынан 400 қысқа мерзімдік байқаушы келеді деп күтілуде. Алдағы уақытта Еуропалық одақ пен Еуропалық кеңес түрік парламенттік ассамблеясынан да өкілдер қосылмақ. Шетелдік 1000-дай байқаушы еліміздегі саяси науқанды қадағалауға қатысады деген жоспар бар. 10 мемлекеттен келген 17 байқаушылар аккредитациядан өтіп отыр. Одан басқа тағы 98 шетелдің ақпарат құралдарының өкілдері, олар сыртқы істер министрлігінен аккредитациядан өтіп отыр. Олар да осы байқаушы ретінде саналады. Орталық сайлау комиссиясы саяси науқанның ашық өтетіндігін көрсетуге дайын. Шетелдік және отандық байқаушылармен тығыз әріптестік қалыптасқан Еуропада қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымы, ТМД және Шанхай ынтымақтастық ұйымдарының байқаушылары Қазақстандағы президент сайлауының өткізілу барысын қадағалауға мүдделі. Сондай-ақ сайлауды бақылау жөніндегі республикалық қоғамдық комиссияда саяси науқанның әділ, заңға сәйкес өткізілуіне атсалыспақ. Бағдат Бектұрғанқызы, Ерзат Зайтқан, Бауыржан Сыздықов жеті күн хабар агенттігі. Сонымен осы аптада ресми түрде сайлауалды үгіт-насихат жұмыстары басталды. Қазақстан президенттігіне үміткер Нұрсұлтан Назарбаевтың қоғамдық штабы Астанада елбасын қолдауға арналған ауқымды форум өткізді. Еліміздің барлық өңірін қамтыған қолдау шаралары жалғасын тапты. Айта кетейік, Нұрсұлтан Назарбаев жұмыс кестесінің тығыздығына байланысты үгіт-насихат шараларына қатыспайды. Сондықтан бұл міндетті оның қоғамдық штабы өз мойнына алды. Жандос Жұмабек тарқатады. Бүкіл қазақ елі жер-жерлерде ұйымдастырылған форумдарға қатысты. Нұрсұлтан Назарбаевты қолдау шаралары еліміздің барлық елді мекендерін қамтыды. Халық ең көп жиналған жиын елордада өтті. Мұнда президенттікке үміткердің сенімді өкілдері, саяси партиялардың басшылары, көрнекті қоғам қайраткерлері, мәдениет пен өнер майталмандары және студенттер ерекше белсенділік танытты. Олардың барлығы өздерін Нұрсұлтан Назарбаевтың қолдаушылары санайды. Біз елбасының басшылығымен тәуелсіздік жылдары ғасырларға бергісіз жолдан өттік. Біз әлем таныған қуатты, күшті, абыройлы мемлекет құрдық. Біз елбасының басшылығымен елімізде ұлтаралық келісім мен татулыққа негізделген тамаша қоғам орнаттық. Бейбітшілік, келісім, бірлік пен татулық. Форумға қатысушылар мемлекеттің толағай табысының бірі тікелей елбасының атымен байланысты екенін бірауыздан айтты. 26 сәуірде бәріміз бір болып, бәріміз жұмып, бүкіл елге мәңгілік Қазақстан, тағы да мәңгілік жолға Нұрсен әбкім сайлауға көзім жетеді. Қарағандылық әлеуметте өздері Нұрсұлтан Назарбаевтың саяси тірегі санайды. Жергілікті жұрт ұлт көшбасшысының еңбек жолы дәл осы киелі кеншілер қаласынан басталғанына мақтан тұтады. Бұл ретте Нұрсұлтан Назарбаевтың да еліміздің индустриалды орталық саналатын өлкеге деген ықыласы бөлек. Жалынды жастық шағында дара мінезімен ерекшеленген елбасы осында өзінің жетекшілік қабілетін таныта білді. Сіздер тәуелсіздік жылдары әрқашан елбасының тірегі ретінде үнемі қолдаудың ең жоғары көрсеткішін көрсетіп келесіздер. Ендеше алдағы сайлауда да әлем таныған, дүниежүзі мойындаған, құрметтеген елбасымызды жақтап дауыс беретіндігіңізге кәміл сенемін. Бұл жердегі Нұрсұлтан Назарбаевтың сенімді өкілдерінің басым бөлігі Қарағанды облысының тумалары. Мен әскери адаммын, сондықтан турасын айтқым келеді. Егер біздің елбасымыз болмаса, дәл бүгінгідей Қазақстан да болмас еді. Бүкіл Қарағанды, ұлытау жезқазған халқы алдағы сайлауда дүниежүзі мойындаған
айтулы қайраткер елбасының кандидатурасын қолдайды деп толық сенемін. Бір тәулік ішінде республикалық қоғамдық штаб мүшелері, өңір белсенділері, жастар кәсіпкерлер мен ArcelorMittal теміртау кеншілері және этномәдени бірлестік өкілдерімен келелі кездесулер өткізді. Мен елбасының қарапайым қызметкерлерді жұмыссыз қалдырмайтындығына толықтай сенемін. Біз Назарбаев үшін дауыс беруіміз керек. Бір айдың көлемінде республикалық қоғамдық штаб еліміздің барлық өңірлеріне ат басын тірейтін болады. Оларда мыңдаған адам мен ондаған кездесу жоспарланған. Мен татулық пен бірлікті, тыныштық пен тұрақтылықты жақтаймын. Мен Нұрсұлтан Назарбаевқа дауыс беремін. Жандос Жұмабек, Елдар Бақпаев, Еділ Ермекбаев және Жұмағали Біргебаев жеті күн. 26 наурызда Астанада Қазақстан коммунистік халық партиясынан президенттікке үміткер Тұрғын Сыздықовты қолдайтын республикалық сайлауалды штабта өз жұмысын бастады. Штабтың басты міндеті кандидаттың сайлауалды тұғырнамасы мен халықты таныстыру. Үміткердің сенімді өкілдері мен партия мүшелері барлық облыстарды аралап, сәуірдің 24-іне дейін 40 шара өткізуді жоспарлап отыр. Гүлмара Қуатбайқызының бейне материалы. Халықтың әлеуметтік жағдайын көтеру, жастарды қолдау және әлемдік дағдарысқа төтеп беру. Президенттікке кандидат Сыздықов Тұрғын Ысқағұлының сайлауалды тұғырнамасында осы үш мәселеге басымдық берілген. Құжаттар бойынша 3000-дай сенімдік азаматтарымыз қызмет істейтін. Партияның жауапты қызметкерлері бәрі де белсенді қызметке кірісетін деп ойлаймын. Біздің партиядан 100 000-нан астам кісілер бәрі де бүгін сол белсенді қызметке кірісетін деп мен ойлаймын. Ел президенттігіне үміткер Тұрғын Сыздықовтың үгіт-насихат автокеруені 27 наурызда Көкшетау қаласында болды. Мұнда кандидат бірінші кезекте Көкше академиясының студенттерімен кездесті. Сыздықов өз сөзінде батыс мәдениеті біздің жастарға теріс ықпал етіп жатқанын айтты. Кейін Сыздықов Көкшетау Минводы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысшыларымен кездесті. Кездесу барысында барлық компьютерлік ойындарда ерекше вирустар бар. Олар балалардың санасына терең сіңіп, жастарды басқыншылыққа итермелейтіндігін атап өтті. Көкшетау қаласынан кейін үгіт-насихат жұмыстары Петропавл, Қостанай, Павлодар, Өскемен, Қарағанды қалаларында жалғасады. Сондай-ақ кеше Алматыда президенттіктен үміткер Тұрғын Сыздықовтың сайлауалды штабы өз жұмысын бастады. Штаб коммунистік партияның Алматыдағы кеңсесінде орналасқан. Штаб жетекшісі Елнұр Бейсенбаев журналистерді алда атқарылатын жұмыстар барысымен таныстырды. Ал бүгін Қазақстан коммунистік халық партиясының атынан президенттікке үміткер Тұрғын Сыздықов Еуразия гуманитарлық университетінің студенттерімен кездесті. Кездесу барысында коммунист жалған идеалды насихаттайтын батыс мәдениетінің елімізге кері ықпал етіп жатқандығына жастардың назарын аударды. Оның айтуынша батыс кинематографистері озбырлықты жаппай насихаттап жатыр. Бұл адамды ақыл есінен, адамгершілігінен айырып, адам өмірін құнсыздандырады. Тұрғын Сыздықов батыстың тамақтану жүйесі, фасфудпен түрлі генетикалық өзгеріске ұшыраған өнімдерді пайдалануы денсаулыққа қауіп төндіретіндігін, бұның бәрі аш шығындалып, өздеріне мол табыс әкелу мақсатын көздейтіндігін атап өтті. Кездесу соңында президенттікке үміткер Тұрғын Сыздықов студенттердің бірқатар сауалдарына жауап беріп, сайлауалды штабының ары қарайғы жоспарымен бөлісті. Тұрғын Ысқақұлы Сыздықов тәні саудың жаны сау деп орынды айтты. Алдағы уақытта аймақтарда да бірқатар кездесулер өткізіп, жастарға әлеуметтік желі мен компьютерлік ойындардың зияны жайында айтуды жоспарлап отырмыз. Сайлау науқанына республикалық бюджеттен 40 миллион теңге бөлінген. Коммунистер көліктерден құралған үгіт-насихат пойызымен еліміздің әр өңірінде 26 күнде 40 іс-шара ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Қазақстан коммунистік халық партиясының өкілдері жұртшылықтың өздерін қолдайтындықтарына және Сыздықовтың сайлауалды тұғырнамасы көпшіліктің көкейіндегісін дөп басатындығына сенімді. Гүлмайра Қуатбайқызы, Ғани Алшынбаев, Жасын Ерсінұлы, Жасұлан Шакенов, жеті күн. Қазақстандықтар таза ауамен демалып, таза ауыз су ішу керек. Бұл Қазақстан президенттігіне кандидат Әбілғазы Құсайыновтың сайлауалды тұғырнамасындағы басты қағидалар. Өз бағдарламасында ол осы мәселеге мән беріп, өнеркәсіп саласындағы техникалық талаптарды қатаң бақылауды қолға алу керек деп отыр. Осы аптада Әбілғазы Құсайыновтың штабы іске кірісті. Ал сайлауалды үгіт-насихат науқаны аясындағы алғашқы сапары Алматыдан басталды. Эльвира Тағайқызы тарқатады. Астанадағы іскерлік орталықтардың бірінде орналасқан штаб ең негізгі қызметті атқарады. Кандидаттың өңірлердегі сенімді өкілдері тікелей осы орталықтың пәрмені бойынша жұмыс істейді. Ал штабтың жетекшісі болып Рүстем Жоламан тағайындалды. Бұрын әртүрлі мемлекеттік лауазымда болған, ал қазір бизнесті қолдауға арналған ұйымды басқаруда.
Алайда алдағы бір ай ішінде ол өз жұмысын ысырып, Әбілғазы Құсайынов штабының басшысы қызметін атқармақ. Я не понял, он вначале идет по полю, потом показывает горным местности, а потом снова степь. Так задумано? Смотрите. Алдымызда біраз кірісі жұмыстарымыз бар. Жоспар бойынша бізде жергілікке бару, сондай ойымыз бар. Әр сайлаушыларға біз өзіміз платформамыз жеткізуіміз керек. Одан кейін агитациялық жұмыстарымызды ақпарат арқылы электрондық информация басқа көресі сіресті масы информацияға жеткізуіміз керек. Мен ойлап отырмын да, дұрыс нәтижелерге біз жетеміз. Әбілғазы Құсайынов сайлау алды үгіт насихат науқаны аясындағы алғашқы сапарын Алматыдан бастады. Онда ол Обис компаниясының еңбек ұжымымен кездесті. Іс сапарды дәл осы минералды және ауызсу шығаратын кәсіпорыннан бастауы бекер емес. Өйткені кандидаттың сайлау алды тұғырнамасында таза ауа, таза ауызсу мәселесі басты назарға алынған. Жить в согласии с природой. Адам баласы табиғатпен оның заңдылықтарымен үйлесіп өмір сүруі қажет. Бұл адамзат өміріндегі ең басты принциптердің бірі. Біз экологияны өз үйімізде қабылдап, оған қамқорлық танытып, сақтауымыз керек. Ал болашақ ұрпақтарымызға табиғатты аялау керектігін үйретіп, экология бойынша көп ақпарат беріп, оның қауіпсіздігіміз, тазалығымыз үшін қажеттілігін білдіруіміз керек. Минералды және ауызсу шығаратын Обис компаниясындағы жиында өнеркәсіптік қауіпсіздік мәселесі де айтылды. Заңда өнім мен процестердің қауіпсіздігі туралы және көптеңгейлі стандарттар мен сертификациялар туралы ережелер анық жазылған. Менің мақсатым осы ережелердің ашық және дұрыс жүзеге асуына қол жеткізу, дейді Әбілғазы Құсайынов. Оның айтуынша, өнім мен процестердің қауіпсіздігі мақсатында кәсіпорын қызметтеріне жүйелі қоғамдық бақылау жүргізілуін қамтамасыз ету керек. Өнеркәсіптік қауіпсіздік қатаң бекітілген стандарттар, техникалық регламенттер және ережелер қолданылуы тиіс арнайы сала. Үміткер сайлау алды бағдарламасын Белкомит кәсіпорны мен қалалық нөмірі 7-ші балалар ауруханасының ұжымымен де таныстырды. Онда да көпшілік назарын бүгінгі экологиядағы мәселелерге аударды. Экологиядағы тепе-теңдікті сақтау үшін жер сағаты акциясына қосылуға шақырды. Яғни жыл сайын наурыздың 28-і күні әлем бір сағатқа энергия қуатын өшіріп, ол арқылы табиғатқа келтірілетін орасан зиян көлемін азайтады. Біз де бұл шараға қатысамыз, деді ол. Эльвира Тағайқызы, Аслан Қаженов, Иван Тулинов, Серік Қоңырбаев. Жетігін. Алдағы президенттік сайлауда электоралды белсенділік өте жоғары болады. Алматы, Қазақстанның стратегиялық зерттеулер институтында өткен басқосуда сарапшылар осындай пікір білдіріп, орталық сайлау комиссиясының жұмысын оң бағалады. Жалпы біздің мәліметтер бойынша халықтың көпшілігі әлеуметтік тұрақтылық пен материалдық игілікті бірінші орынға қояды. Және де алдағы болатын сайлауға дәл осы құндылықтарды қорғау үшін, сол құндылықтарға дауыс беру үшін келетін болады. Президент сайлауы бұл сайлаушылар арасында танымалдылыққа ие сайлаудың түрі, сол үшін жалпы халықтың белсенділігі жоғары болады деген болжам жасап отырмыз. Ал әлеуметтік саяси зерттеулер институты болса, халықтың сайлау туралы ақпараттану деңгейін анықтау мақсатында Қазақстан аумағында телефон арқылы арнайы сауалнама жүргізіп жатыр. Бұл жұмыс сәуір айында да жалғасын табады. Бұл экспресс сауалнама түріндегі зерттеулер сол кезеңде апта сайын қандай көңіл күйде, қандай ой-пікірлер бар екенін қоғам ортасында соны анықтауға бағытталған. Және соңғы күні қандай нәтижелер болады екенін біз экзит пул сайлау учаскелерінен шыққаннан кейін қоятын сауалнаманы арнайы жүргіземіз. Қазақстанның сайлау туралы конституциялық заңына сәйкес республиканың 18 жасқа жеткен азаматтары тегіне әлеуметтік лауазымдық және мүліктік жағдайына, жынысына, нәсіліне, ұлтына, тіліне, діни көзқарасына, нанымына, тұрғылықты жеріне немесе кез келген өзге жағдаяттарға қарамастан сайлауда дауыс беруге құқылы. Ендеше 26 сәуірде өтетін президенттік сайлауға қатысты ақпаратқа азаматтар қаншалықты қанық, сайлау учаскелерінің дайындығы қалай, өз учаскеңді қалай табуға болады? Мұның жауабын Мақпал Мадиярова біледі. Алтыншы сәуірде дауыс беру сағат таңғы 7-де басталып, кешкі 8-ге дейін жалғасады. Ол күні республикада 9741 сайлау учаскесі сайлаушыларға қызмет көрсетеді. 2011 жылғы президенттік сайлаумен салыстырғанда биыл сайлау учаскелерінің саны артқан. Ол кезде сайлаушылардың саны 9 миллион
200 мың сайлаушы болатын. Мына қазіргі науқанда 4 жылдың ішінде сол тұрғындардың саны көбейді. Сол себепті соның ішінде тағы 157 мыңнан астам сайлаушы көбейгендіктен, сондықтан мына учаскелердің саны да көбейді. Әрбір учаскеде заң бойынша кем дегенде сол 3 мыңдай адам болу керек, 3 мыңдай сайлаушы болып, одан аспау керек. 26 сәуірде Астана қаласында 189 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Біз соның бірі, яғни 5-ші сайлау учаскесіне бас сұқтық. Мұнда барлығы ақталған, сырланған, ендік рәміздер ілінген, тіпті сол күні сіздің дауысыңызды салатын урналар да қойылған. Ал нөмірі 4-ші сайлау учаскесі өздеріне қарасты ел-жұртты тізімдеп, тіркеп, қызу жұмысты бастап кетіпті. Комиссия мүшелері кабинетті бос қалдырмайды, күнде кезекшілікте отырады. Себебі сайлаушылар арасында бар жоғын тексергісі келетін тұрғындардың қарасы көбейген. Мен Абай көшесі 34-ші 10-ші пәтерде тұрушым. Жүзімінде бар сұрба жоқсы ба? Жүзімінде бар ма жоқсы ма? Соны білейін дейді. Жұлдызай аш, компьютерден қараш, Абай көшесі 34. Фамилияң қандай? Квартира. Осылайша әрбір сайлаушы өзінің тізімде бар жоқтығын ертерек тексеріп қойған абзал. Ал бұған дейінгі барлық сайлаудың басығасында болған тәжірибелі төраға Серік Сқақов, жылдан жылға сайлаушылардың құқықтық сауаттылығы, сайлауға қатысу белсенділігі жақсарып келеді дейді. Біздің сайлау учаскесі бойынша 2741 адам тіркеліп тұр. Кейбір қарт үлкен адамдар болады. Олар келе алмайтын болса, оларға сол сайлау күні біз жаңағыдай сол дауысты сөз жерден алатын қып, ондай да ұйымдастырамыз. Міне сондай тізімді алып отырмыз. Сосын биылғы жылы бірінші рет дауысқа қатынасып отқан жастар болатын болса, олардың да тізімін алып, оларды да жаңағыдай жеке қабылдау өткізіп сөйтеміз. Азаматтарды сайлауға шақырып, дауыс беретін учаскелерін хабарлайтын еріктілер тобы құрылған. Олардың қауіпсіздігін учаскелік полицейлер қамтамасыз етуде. Еріктілер күнде сағат кешкі 6-дан түнгі 11-ге дейін үйді аралап, тұрғындарды тізімдейді. Сайлау туралы ақпарат таратады. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мен акиматтан келген волонтер. Президенттің кезектен сайлауына байланысты дауыс берушілер санын арттыру мақсатындағы волонтермін. Кіріңіз. Сіз осы үйде тіркелгенсіз бе? Иә. Мекен жайын айтып жіберсеңіз. Самал 5-54 пәтер. Сіздің дауыс беру учаскеңіз оқушылар сарайы. Сіз сол жерде дауыс бересіз 26 сәуір күні. Жақсы, рахмет. Әртүрлі адамдар кездеседі. Кейбір үйлер есікті ашпайды. Көпшілігі айтады, біз мәліметтер бермей қояйық, біз білеміз қай жерге тіркелгенімізді, біз өзіміз барамыз, еш уайымдамаңыздар. Бізге солай айтады көпшілігі. Бірақ біз жазып алуға міндеттіміз, сондықтан барлығын жазып аламыз. Сайлауға барасыз ба? Өз учаскеңізді білесіз бе деп, көшедегі қарашаға біз сауал тастап көріп едік, жауабы былай болды. Қанша жасыңыз? 18-де толған ба, иә? Толған, иә. Сайлауға барасыз ба? Сайлауға барамын. Қай жерге барып дауыс беретініңізді білесіз ба? Жоқ, әлі білмеймін. Мен өзім сайлау участкіні білемін. Бізге келіп бәрін түсіндірген. Амандық болса барамыз. Қай жерге дауыс беретініңізді білесіз ба? Қай жаққа барып? Сарыарқа ауданы. Сайлауға барасыздар ма? Барамыз, барамыз. Мен бара алмаймын. Неге? Мен мына жақтың азаматы емес. Қай жерге барып дауыс беретініңізді білесіз ба? Жұмыстан барамыз. Жұмыстан? Иә. Қай участок сіздерде? Участкім білмедім. Бірақ органда жұмыс істейміз, бәріміз бір ауыздан барамыз. Астана қаласының әкімдігі сайлаушылар өз сайлау учаскесі туралы мәлімет алу үшін мынадай мүмкіндіктер ұсынады. Яғни сайлаушы 55-66-55 тікелей желі телефоны бойынша өз сайлау учаскесін анықтай алады. Электронды қызметтер порталының e-astana.kz мекенжайы бойынша сайлау учаскесін іздеу бөліміне кіріп, жеке сәйкестендіру нөмірін теріп, өз учаскесін табуына болады. Сайлаушы шетелде жүрсе де сайлауға қатыса алады. Өйткені 26 сәуірде әлемнің түкпір-түкпірінде 65 сайлау учаскесі елден жырақ жүрген Қазақстан Республикасының азаматтарына қызмет көрсетеді. Он должен обратиться в посольство. Шетелде жүрген Қазақстан азаматы елшілікке барып, өз құжатын көрсетсе, оны бірден сайлаушылар тізіміне тіркейді. Сол жерде дауыс беріп, сайлауға қатыса алады. Сайлаушы 26 сәуір күні басқа қалада болса да дауыс бере алады. Ол үшін өзі тіркелген сайлау учаскесінен есептен шығару туралы куәлік алуы қажет.
сол куәлікпен Қазақстанның кез келген бұрышынан сайлауға қатысуына болады. Сайлаушыларға қажет толыққанды ақпарат қаладағы барлық үйлердің кіреберісінде лөлі тұр. Әр қазақстандықтың даусының маңызды екенін көше бойындағы, ойын-сау орталықтары маңындағы билбордтар еске салады. Ендеше 26 сәуірде дауыс беру сізбен біздің азаматтық борышымыз. Мақпал Мадиярова, Мейрамбек Ахмаханов, Батырбек Ғаділбеков, Айбек Сексенұлы, Жеті күн, Астанадан. Өмірде сізбен біздің жәрдемімізге зәру адамдар бар. Осы тектес ой әр кандидаттың сайлауалды бағдарламасында көрініс табатыны рас. Елімізде мейірім мен қамқорлыққа ғана емес, денсаулығын түзеу үшін қаржыға да мұқтаж балалар жетерлік. Соның бірі Ақниет Ахметкәрім. Алматылық Ақниет Ахметкәрімнің жүйкесіне зақым келген, оң жақ беті жансызданып, есту қабілетінен айырылған. Мен арманым модельер болғым келеді, фотомодель болғым келеді. Операциядан кейін оқуға түскім келеді, жоғары білім алғым келеді. Сүрінген сүйеп, құлағанды көтеру ұлтымыздың ұғымында бар. Міне осы қағидаға негізделген Милосердие қоры жабырқаулы балаға қол ұшын созды. Ақниеттің сенім атты шырағы қайта жанды. Айталық, қор соңғы 7 жылда мыңдаған аса ауыр халдегі бүлдіршіндердің емделуіне көмектескен. Аружан Сайын басқаратын ұйымға өткен аптада қомақты қаржы бөлінгені туралы ақпарат айтылды. Қаражатқа шетелдерге емделу үшін 8 баланы аттандыру жоспарланыпты. Оған қоса тағы 25 бала ел аумағындағы оңалту орталықтарында емдомын ала алады. Бұл қамқорлыққа бөлінгендер ішінде Ақниет те бар. Қаржының бір бөлігі Алматыдағы балалар жұқпалы аурулар ауруханасына жаңа құрал жабдықтар алуға жұмсалмақшы. На сегодняшний день самый массовый диагноз. Бүгінде балалардың көбі церебральды паралич ауруымен жиі ауырады. Осыған сай балалар мүгедектігінің өсуі байқалады. Біздің қор зерттеу жасаған болатын. Анықтағанымыз балалардың жартысына жуығы дені сау болып туғаннан кейін барып, мүгедектікке душар болады екен. Бұл өте дабыл қағарлық жайт. Біз денсаулық сақтау министрлігіне хат жолдадық. Сөйлесіп те жатырмыз. Сәбидің сау болып өсуі баланың тууына көмек қызметі мен емхана жағдайы байланысты. Бұл азаматтарымыздың денсаулығы, адам денсаулығы. Қордың атсалысуымен, сондай-ақ сәбилердің жүрек жетіспеушілігі сырқатына байланысты да біршама проблемалар шешімін тапты. Жүрек ауруымен елімізде 3,5 мыңға жуық бала ауырады. Мемлекет қамқорлығының нәтижесінде мұндай науқасқа шалдыққан балаларға өз елімізде операция жасала береді. Вот именно вопрос детской неонатальной кардиохирургии. Жылына 3,5 мың бала осындай диагнозмен ауырады. Оларға дер кезінде көмектеспесе, 80% бір жылға дейін өмір сүре алмайтын еді. Қазір Астанада балалар кардиохирургиясы бар. Ал Алматыда 2 клиника жұмыс істейді. Сол секілді аймақтарда осындай бөлімдер ашылып жатыр. Аса ауыр жағдай болса, санавиация көмегімен сәбиді Астанаға келеді. Бұл апта да маңызды оқиғаларға толы болды. Солардың негізгілеріне қысқаша шолу жасасақ. Енді отандық темір тұлпарды тақымдағысы келетіндер мөлшерлемесі 4%-ден аспайтын несие алады. Бұл туралы қаржы министрдің орынбасары Руслан Дәленов орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте мәлімдеді. Бұл несиелер теңгемен 3-5 жылдық мерзімге беріледі. Осы бағытқа ұлттық қордан 15 миллиард теңге қарастырылған. Қаражат 6000 данаға дейін көлік сатып алуға жеткілікті. Сондай-ақ министрдің орынбасары биыл жалға берілетін тұрғын үй салу үшін 92 миллиард теңге қаржы жұмсалатынын айтты. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша 500 мың шаршы метр баспана бой көтереді. Бұл дегеніміз 10 мыңға жуық пәтер. Алматыда биыл 3,5 мыңға жуық жаңа жұмыс орны ашылды. Жыл соңына дейін бұл көрсеткішті 20 мыңнан асыру жоспарлануда. Елдің ең ірі қаласы үшін еңбекпен қамту өзекті мәселе. Жұмыс берушілер мен жұмыс іздеушілерді бір арнаға тоғыстыру мақсатында мегаполисте кешенді бағдарлама қолға алынған. Айта кетейік, бұл тұста ерекше көңіл бөлетін адамдардың 3 тобы бар. Олар мүгедектер, 50-ден асқан азаматтар мен жастар. Статистикаға сүйенсек, мемлекет көмегіне жүгінгендердің 65% тұрақты еңбекке тартылған. Жұмыспен қамту басқармасы Алматыдан 2 қолға 1 күрек тапқысы келген қала маңындағы ауылдардың тұрғындарына да көмектеседі. Өткен жылы қосымша қаржыландырусыз тек жұмыспен қамту орталықтарының кеңесімен жақын аудандардан 9,5 мыңға адам еңбек жұмылдырған.
еліміздегі үш ауысымды және апатты жағдайдағы мектептер мәселесі 2018 жылға дейін түбегейлі шешіледі. Бұл туралы білім және ғылым министрдің орынбасары Есенғазы Иманғалиев мәлімдеді. Оның айтуынша 2015-2017 жылдары 12 өңірде жаңа 73 мектеп салынады. Оның 57-сі үш ауысымды мектептердің, 16-сы апатты оқу мекемелерінің орнын толтырады. Биылғы оқу жылында республика көлемінде 99 мектепте сабақтар үш ауысымда жүргізіліп келеді. Ал 136 білім ошағы апаттық жағдайда тұр. Сондай-ақ еліміздің 6 аймағында әлі де балабақша жетіспейді. Оқулықтың орнын толтыру үшін биыл жалпы еліміз бойынша 17, келер жылы 2, 2017 жылы 8 балабақша салынады. Отан алдындағы борышын өтеуден жалтарғандар енді 3 жылын темір тордың арғы жағында өткізеді, немесе 1 миллион 900 мың теңге көлемінде айыппұл төлейді. Еліміздегі әскерге шақырту туралы заң талаптарына осындай өзгерту енгізілді. Енді жігіттердің бұрынғыдай комиссариаттан себепсіз сылып кетуі екіталай. Әскерге шақырту жұмыстарымен бұрын комиссариат қызметкерлерімен құқық қорғаушылар айналысатын. Олардың қатарына көші-қон полициясы қосылып отыр. Өйткені жасы жеткен жігіттер тиісті мекенжайда болмайды, немесе оны әдейі қате жазады. Жаңа талаптар бойынша оларда жаппай іздестіріліп, кейін қатаң жазаланбақ. Тың өзгерістерді естігендер биыл түгелдей әскери комиссариатқа жиналыпты. Осылайша әскер қатарына сұранушылар көбейген. Алайда дәрігерлер көктемгі шақырылымға келгендердің 10% әскерге жарамсыз екенін айтады. Қазақстандағы ақпараттық және коммуникациялық технологиялардың дамуы еліміздің экономикасы мен тұрғындарының өмір салтына айтарлықтай ықпал етті. Мәселен, бірнеше жылда республика аумағында 336 радио және телевизиялық станция салынды. Тұрғындарды отандық телеарналарға тегін қосу көрсеткіші 72%-ға жетті. Маңғыстау облысында ол 100%. 2014 жылы сандық эфирлік телевизияға көшу бағдарламасының 3-ші кезеңі мәреге жетті. Жобаны 2017 жылға дейін толық аяқталу көзделген. Нәтижесінде сандық эфирлік телевизия мен тұрғындардың 95% қамтамасыз етіледі. Жаңа технологияларды қолдану арқылы азаматтардың интернетке қол жетімділігін қамтамасыз ету жобасы жүзеге асырылды. Ол ауыл тұрғындарының 97%-ына интернетке қосылуға мүмкіндік береді. Өтіп бара жатқан апта осындай оқиғалармен есте қалды. Келесі семіде жүздескенше.